Сәлем достар, сіздермен бірге Жансая Дорама. Мен бүгін сіздерге 2021 жылы шыққан «Ты мое сокровище» атты кореялық фильмді қысқаша баяндайтын боламын. Фильмді бастамас бұрын каналға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыз. Бұл мен үшін өте маңызды. Менеджер Джошиктің қарамағында бірнеше актрисалар бар. Солардың бірі Джионың кешігіп жатқанына ашуланып отқан Джошикке телефон хабарласып, Джионың тайып кетіп құлап қалғанын, яғни өліп қалғанын хабарласады. Және де тума-туысына хабар беруін полиция сұрайды. Бірақ та Джионың 7 жасар қызынан басқа ешкімі жоқ еді. Өзінің қарызын қайтармастан өліп кеткен Джионға ашуланған Джошик оның үйіне барады. Пәтердің іші өте лас, шашылып жатқан, жиналмаған пәтерді көреді. Бір кезде әжетханадан бір кішкентай қыздың жар жағалап келе жатқанын көреді. Ол қыздың жайлап жар жағалап, үстел үстіндегі бөлшкені алып, өзінің үстелінің астына кіріп, сол бөлшкесін жеп отқанын көреді. Джошик бұған таң қалып, мынау не деген қыз, тіпті үлкен адаммен амандаспайды деп күңкілдеп сөйлеп жүреді. Бірақ қыз оны ешқандай да елемейді. Джошик үйден ақша не болмаса алтын бір нәрсе тауып алармын деп үйді тіміскілеп жүреді. Тым болмағаннан соң Джионың азаматтық некедегі бұрынғы күйеуіне хабарласып, баланың жағдайы дұрыс емес секілді деп сұрағысы келмеді, бірақ та ол телефонды қоя салып мән бермеді. Артынан Джошиктің темекі тартып отқан түтіннің иісін сезген кезде барып, Үнхе үйде анасы бар екен деп ойлап жерді қаға бастайды. Осы кезде оған Джошик жақындаған кезде оны құшақтап алады. Бірақ та анасымен істегенін білгеннен кейін қыз айқайлап бақыра бастайды. Осы кезде сыртқы есік қағылады. Джошик барып ашса, ол пәтер иесі екен. Әйел ішке кіре салысымен Джошикті Джионың күйеуі екен деп ойлап қалып, сен қаяқта жүрсің, мына баланың сауым ескенін біліп, оны неге тастап кеттің деп ұрса жөнеледі. Және де ол әйелдің аузынан пәтердің төлейтін уақыты болғанын, және де Джионың кепілге біршама ақша тастап кеткенін естіп, ол өзін Үнхенің өтірік әкесі рөлінде сомдап, әлгі кепілге қойған ақшаны алып алайын деген арам ой келеді. Джошик осы кезде өзінің досының ісіне ақша салып, ақшасынан да үйінен де айырылғанын білгеннен кейін Үнхенің үйіне қасына қайтып келеді. Анасын сағынған Үнхе есік алдындағы аяқ киімнің анасыныкі емес екенін білгеннен кейін қайтадан бөлшкесін алып орнына кіріп кетеді. Ал Джошик болса қызға не болғанын дым да түсінер емес. Қызға бір ай әке бола тұру керек ақша алу үшін. Осы бір ай аралығында Үнхемен арақатынасын жақсарту керек екенін білген Джошик тек қана бөлшкемен тамақтанатын Үнхеге жажамен шалапшасын алып келеді. Ал Үнхе болса оны қолымен алып иіскейді, бірақ та жеместен қайтадан бөлшкесін алып орнына кіріп кетеді. Осы кезде Джошик мына бөлшкелердің көзін құрту керек деп ойлайды. Күнделікті орнынан бөлшкелерін таппаған Үнхе үйді басына көшіріп жылай бастайды. Джошиктің дүкеніне жаңа бөлшкелер әкелуден басқа амал қалмайды. Үнхе бөлшкелерін иіскеп, оның лапшадан шығатын керемет иістің шықпайтынын түсінгеннен кейін жайлап үстел басына жақындап, екі қолмен лапшаны жей бастайды. Оны сүйсініп жеп болғаннан кейін жар жағалап үйдің ішін барлығын бүлдіріп, жуынатын бөлмеге кіріп, Джошиктің қырынуға арналған көбігімен бетіне жағып, үстіне, жарға, барлығына жағып, үйді бүлдіре бастайды. Жұмысындағы келеңсіздіктерге байланысты бетінен соқ қалған Джошик үйінде отырған кезде пәтер иесі хабарласып, қазір рельсдің алып келетінін айтады. Осы кезде Джошик жанталасып, Үнхенің киімін ауыстырмақ болады. Бірақ та дым түсінбеген Үнхе жылап, оның қолынан тістеп алады. Осы кезде пәтер иесі қасында екі көмекшісімен келіп, үйін жинай бастайды. Оған Джошикке айтады: сен мынау балаға қалай қарағансың? Бұны баланы қорлау деп айтады. Ана баланы дұрыстап киімін ауыстырып жуындырсаңшы деп айтады. Джошик әйелдердің әңгімесінен Үнхенің не көрмейтінін, не естімейтінін білгеннен кейін анасының иісі сіңген киімді қызға беріп, қызды үстел үстіне шығарып алады. Осы кезде әйелдердің бірі Джошиктен күмәндана бастайды. Бұл алаяқ болуы мүмкін, өтірік ақша үшін жүрген деп. Сол кезде жуынатын бөлмеден айқайлаған Үнхенің даусын естіген пәтер иесі ваннаға кіріп келіп, Джошиктің жуындыра алмай жатқанын көргеннен кейін қызды қалай жуындыру керек екенін Джошикке үйретеді. Түнде қызулап ауырған Үнхе Джошиктің жанына жатып паналап жылайды. Ертесіне Джошик қызды құлағы естімейтін орталыққа алып келіп сабақ үйретпекші болады. Бірақ та Үнхе ол жерде барлық заттарды тиісіп, шашып отырмайтын болғаннан кейін оны алып шығып кетеді. Жолдан өтер кезде алғаш рет Үнхе Джошиктің қолынан ұстап күлімсірейді. Үйге келгеннен кейін пластик әріптерді алып келіп, Үнхеге әріп үйретпекші болады. Алғашқы тапсырмасы әке деген сөзді үйрету болады. Қанша үйреткенмен Үнхе әке деген сөзді қате үйренеді де барып өзінің бөлшкесін жеп отырады. Осы кезде Джошик әрине бұған бөлшкесі артық дейді. Үйге сот қызметкерлері келіп заттарды тәркілей бастайды. Джионың көп мөлшерде қарызы бар екен. Тіпті Джошиктің дәмеленіп жүрген кепіл ақшасы да сол сот қызметкерлері алатын болып шығады. Бұл жаңалықты естіген
ренжіген Джешик үйіне көңілсіз келеді, ал Энхэ болса өзінің жаңа әкесін есік алдында күтуде. Бірақ та Джешик қызға мән бермеді, ал Энхэ әкесін іздеп әлек болып отырады. Джешиктің ақшадан құр қалғаны аздай, оның қарыздарын қайтармаған үшін бизнесін толығымен бастығы тартып алады да оны жұмыстан қуып шығады. Кешке таман Джешикке банк картасы құлтталғаны туралы хат келеді, ал әмиянда азғантай ғана ақша қалыпты. Сөйтіп Джешик Джионның телефонын ақтарып отырып, оның әпкесінің 30 миллион қарыз алғанын біліп, сол әпкесін іздеуге Энхэні салып алып қасына ауылға аттанады. Джешик Джионның әпкесінің суретін шығарып алып, ауыл тұрғындарынан мына елді танисыңдар ма деп барлығынан сұрай бастады. Сөйтіп мәшинесіне қайтып келсе, Энхэнің жоқ екенін байқап іздей бастайды. Бірақ та Энхэнің ауыл тұрғындарының қасында күліп риза болып отырғанын байқайды. Олардың қасына барып өзі де тамақтанып алады. Ал әлгі шал болса, оған үйде түнеуіне рұқсат береді. Бірақ та түнеген орнына біршама жұмыстарды атқаруға тура келеді. Ертесіне Джешик Энхэні алып жолға шығады. Жолда келе жатқанда Энхэ бөтелкені көрсетіп өзінің су ішкісі келетінін түсіндіреді. Бірақ та жақын арада дүкен жоқтығын білгеннен кейін Джешик жолдан бір қарбызды ұрлап алып кетеді. Бірақ та бұл бейнежазбаға түсіп қалады. Джешик Энхэге қарбыздың дәнін жемей, оның қалай түкіру керек екенін үйретіп, судың маңында демалып отырған кезде қарбыздың иесі келіп, сендер ұрлықшысыңдар деп, бұл қарбызды неге ұрлап кеттіңдер? Егерде өз ісіңді әшкерелемесін десең, еңбегіңмен өте дейді. Сөйтіп Джешик оларға өз көмегін көрсетеді. Машинеде демалып отқан Джешикке Энхэ далаға шыққысы келетін ымдап түсіндіреді. Далада жаңбыр не бар, отыршы, жатшы дейді. Бірақ та қыздың ренжіп қалғанын көрген Джешик қызды далаға шығарады. Қыз болса жаңбырда мәз болып ойнап жүреді. Джешик Джионның ешқандай да әпкесі жоқ екенін бұл ауылда, ол әйелдің жай ғана алаяқ екенін білгеннен кейін бақша иесіне барып, осы ауылда маған жұмыс бар ма деп сұрайды. Сөйтіп сол үйде қонақ үйде қалатын болады. Сөйтіп Джешик осы ауылда қалатын болып шешеді. Ал үйдің иесі, яғни бақшаның иесі болып жүрген әйел қасындағы балалармен бірге келіп, Энхэге деп балапан алып келеді. Энхэ балапанды сипап мәз болады. Энхэ мен Джешик осы ауылда көңілді уақыттарын өткізеді. Джешик Энхэге барлық жағынан көмектесіп, оған әріп жазуды үйретіп жүреді. Ал әлгі әйел болса Энхэға тіпті қарбыздың суреті бар әдемі киім сыйлайды. Бақытты күндері ұзаққа созылмайды. Джешиктің бастығы келіп, оның қарызын қайтаруын өтініп, оны соққыға жығады. Және де көлігін тартып алады. Осы берілген уақыттың арасында ақшасын қайтармаса, Энхэ мен мына әйелге қауіп төндіретінін айтады. Осы уақыт аралығында үй иесінің әкесі Энхэні алып кеткен болатын. Джешик оларды іздеп уайымдайды, бірақ та уайымдайтын ештеңе жоқ екен. Ол жай ғана серуендеуге алып кеткен болатын. Жатарда уайымдап жатқан Джешиктің бетіндегі жараларын байқаған Энхэ әкесінің бетін жарасын ұстап, оған үрлейді, жазылып кет дегендей. Джешик Энхэның қолына көз жасы деген жазуды жазып көрсетеді де қыздың қолына сүйеді. Ертесіне олар ауылдан кетіп қалып, қайтадан Энхэның әкесіне хабарласып, қызды көрсеттірмек болады. Бірақ та әкесі қызды алатын ойы жоқ екенін білгеннен кейін Джешик қызды жағажайға алып барып, сол жерде екеуі жақсы көңіл көтеріп, мәз болып ойнап келеді. Келесі күні Джешик Энхэні өз сияқты балалар орталығына тапсыруға алып келеді. Қоштасарда қыздың қолына бөлішке мен ойыншығын беріп кетіп қалады. Қыз болса әкесінің жоқтығын білгеннен кейін жан-жағына қолын сипалап іздеп, денесін қорқыныш билейді. Сөйтіп есікке барып, есікті қатты ұрғылап жылай бастайды. Бұны көрген Джешик қызды қиып тастап кете алмай, қайтадан қызға келіп, қыздың жылауын баса бастайды. Ентігіп жылаған қыз әкесінің қолына алып, көз жасы деген жазуды жазады да өзінің басын ұрғыштап, менің атым қалай жазылады дегендей көрсетеді. Сөйтіп Джешик оған Энхэ деп өзінің атын үйретеді. Және де әке деп әкесін де жазуын үйретеді. Сөйтіп әкесінің қолына әке деп жазады қыз. Фильм осымен аяқталады. Сізге фильм ұнаған болса, каналға жазылып лайк басып, қолдап кетуді ұмытпаңыз.